шымкент қаласы әкімінің орынбасары да жемқорлық жасады деген күдікпен ұсталды оған қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру шаралары жүргізіліп жатыр бірақ ведомствоның ресми сайтында пара мөлшері жарияланбаған 49 жастағы мақсұт Исахов бұл қызметке 2020 жылы ақпанда тағайындалған әкімдікке қарасты көлік және автомобиль жолдары ембек инспекциясы туризм құрылыс дене шынықтыру және спорт сондай энергетика саласына жетекшілік етіп келген